14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санында мағыналы есімдер, аяғы ауыр келіншектерге арналған кеңестер, бүлдіршіндерге арналған белдемше тігеміз. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыр еті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Айзере – қазақ тілінен «ай» сөзі, иран тілінен «зере» сөзі, яғни «зер» – алтын деген мағынаны білдіреді. Алтынай есімінің синонимі. Мереке – қазақтың төл есімі, салтанат, шаттық деген мағыналарды білдіреді. Жаңа туған сәбиге өмірі шаттыққа, салтанатты сәттерге толы болсын, әрқашан жадырап жүрсін, ата-анасының көз қуанышына айналсын деген ниетпен қояды. Ел ішінде сирек кездесетін есімдердің қатарына жатады. Майра – парсының махире сөзімен түркіндес есім. Моншақ мағынасында да қолданылады. Қазақтар арасында жиі кездесетін есім. Бастапқы мағынасынан ажырап, қазақтар арасында май, яғни мамыр айында туылғандарға қойылатын есім іспеттес болып кеткен. Өзге мұсылмандар арасында махире түрінде қолданылады. Сара – иран тілінен алынған. Ең таңдаулы, аса жақсы дегенді білдіреді. Араб тілінде ханым, әйел дегенді. Көне еврей тілінде атақты, даңқты, ақсүйек дегенді білдіреді. Өмірдегі ең әдемі әйел – жүкті әйел. Тұла бойына біткен сәбиге өмір сыйлау керемет бақыт, әрі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Біздің бүгінгі бағдарлама жүктілік кезіндегі күтім туралы. Әйел адам құрсағына сәби біткенін қалай сезінеді? Әйел адам өзін жүктімін деп не арқылы сезінеді? Біріншіден, ол етеккірі тоқтауы. Оның сондай нелері болады, признактары. Соңғы етеккірі тоқтағаннан кейін, 2-3 күн өткеннен кейін, қазіргі мына тестті алып көрсе болады, таңертеңгі зәріне салады. Өзі несі жазылған. Сол жүктілікке тест деп, арнайы жүктілікке тест деп аталады. Сол тест бойынша байқауына болады. Сонан кейін 4 аптадан кейін 3-4 апта аралығында жүрек соғысы пайда болады баланың. Жүктілік анықталған сәттен бастап, салауатты өмір салтын ұстанған жөн. Болашақ аналарға осы бір бақытты сезінумен қатар түрлі жауапкершіліктер жүктеледі. Сондықтан жүктіліктің алғашқы апталарын өткізіп алмау керек, дейді гинеколог дәрігер. Жүктілік кезеңінің қай аптасында дәрігердің қадағалауына тіркелу керек? Негізі жүкті әйел 12 аптаға дейін тіркеуге тұруға міндетті. Себебі бізде клиникалық протокол бойынша бірінші ультрадыбыстық диагностика скринингі бар. Ол 11 апта мен 13 апта 6 күн аралығында анықталады. Ол ультрадыбыстық зерттеу арқылы, соның нәтижесі бойынша саусақтан қан тапсырады, ол хромосомалық өзгеріске байланысты, ол бірінші биохимиялық скрининг деп аталады. Сондықтан сол именно осы 11 аптадан 13 апта 6 күннің аралығында бірінші скринингті жіберіп алмау үшін 12 аптаға дейін тұруы міндетті. Себебі кейін 25-30 апталық кезде бұл скрининг өткізілмейді. Және өткізілген дәрежеде де екінші скрининг, бірінші скрининг тағдай өте жақсы мағлұматты дәуір деп аталады. Сондықтан жүкті әйелдің 12 аптаға дейін жергілікті жеріне дәрігерге тіркелуге, бақылауына тіркелуге міндетті.
Әрбір ару болашақта өзін ана болуға даярлау қажет. Себебі алдын ала жоспарланған жүктілік сізді алдын ала түрлі қауіп-қатерлерден қорғайды. Жүктілік кезінде қанша рет дәрігерге тексерілген дұрыс? Клиникалық протокол бойынша жүкті әйел барлық жағдайы дұрыс қалыпты өтуде болса, ешқандай бір патологиялық не ағыс болмаса, физиологиялық деп айтыламыз. Физиологиялық жүктілік барысында жүкті әйел бір 6 апта, 6 рет бүкіл жүктілік дәуірінде 6 рет қана 6-7 рет дәрігерге баруына міндетті. Физиологиялық жүктілік патологиялық жүктілікке қарағанда жаңа айырмашылығы деп жатыр. Ол сау жүктілікті. Физиологиялық жүктілік деген сау, еш жер ауырмай, тек қана жүктілік. Жүктілік ол ауру емес. Ол қалыпты жағдай. Патологиялық деген ол жүктілік барысында маман дәрігермен анықталған, қосымша аурулар анықталған жүктілікті патологиялық жүктілік деп атаймыз. Мысалы үшін, әйел адам білмейді, күйеуге шығады, бірақ біздерде сондай жағдайлар болды, себебі тума, жүрегінде ақау бар әйелдің, оны білмейді, анасы қаратпаған. Тек қана бірінші рет осы жүктілік пайда болған кезде, тіркеуге, бақылауға, дәрігерге тұрған кезде анықталады. Ол неден анықталады? Кез келген ауру жүктілік кезінде қозады. Жүктілік қозғайды барлық ауру. Сондықтан жүктілікке дайындалу дәуірі деп аталады, предгравидарная подготовка дейді. Оған дайындалу қажет. Жүктіліктің қай аптасында екенін қалай дұрыс анықтауға болады? Дәрігерге келген кезде соңғы етеккірі қашан әйелдің? Қашан басталды, қашан аяқталды? Басталған күнінен бастап аталады. Айту қажет. Мысал үшін, 20-шы қарашада келді, 25-сінде аяқталды деп айтады әйел. Соған біздің өзіміздің гинекология формула бар, соған қарай есептейміз. Оны енді, қазір бірақ мына интернетте бәрі бар ғой, 20-шы қарашада келсе, оған 7 күнді қосып, 3 ай алып тастаймыз. Сонда келесі босанатын уақыты ол әйелдің 27-ші тамыз болады. Ол енді дәл айта алмаймыз, оны предполагаемый деп айтамыз, болжау. Жеріктік кезінде жүрек айнуын қалай басуға болады? Токсикоз деп жатады жаңағыдай, әркімде әрқалай өтеді ол, бірақ токсикоз деген кезде әйел адам дайын емес, ол білмейді, қабары жоқ. Сондықтан ол лоқысып құса береді, жүрегі айнайды, лоқысатта құса береді, лоқысып. Ондай қылуға болмайды. Себебі жүктілік кезіндегі жүрек айну, басқа аурулар кезіндегі жүрек айнудан айырмашылығы бар. Ол қандай жүктілік кезіндегі жүрек айнуды, оны басатын жолы бар, ол асқазанға аз мөлшерде тамақ түсу керек. Ол не деп айтамыз, себебі 12 аптаға дейін, 12-13 аптаға дейін асқазанда соляная кислота деп айтады ғой, қышқыл, тамақты қорытатын қышқылдың бөлінуі мүлдем тоқтайды. Сондықтан біз оған көмектесуіміз керек. Қышқыл заттарды жеп. Әйел адамның ағзасы өзі соны талап етіп тұрады. Ол медициналық жағынан айтып атырмын, себебі сондықтан оған көмектескенде қалай көмектесеміз? Лимон, мысалы үшін кеште жататын кезде, қасыңызға тарелкаға лимонды кесіп, сосын кептірілген нан, қышқыл кептірілген нан дейді сухарики. Соларды дайындап, бетін салфеткамен жауып, сөйтіп жатса, содан кейін тұрып, басын көтермей, аузына бір-екі жаңа кептірілген нан бөлегін салса, сосын бір-екі лимон несін, кесілген несін, кеспесін. Соны сорып болғасын тұрса, ол уже ондай қатты құсу, лоқсу болмайды. Тісін тазалаған кезде де тіс пастасына сондай не болады, реакция. Әйел адам қатты, жүкті әйел құсып, не істеп, себебі біздер ондай лоқсуды не істеуіміз керек, тоқтатуымыз керек, себебі ол іші напрегация етеді, ол жүктіліктің үзу қауіпіне алып келеді. Сол үшін нагрузка бермей, жаңағыдай аз-аз мөлшерде, тез-тезден тамақ ішсе, ол басылатын жағдай. Ол енді оның дәрежелері бар, жеңіл дәреже, орташа дәреже, ауыр дәреже деген. Токсикоздың, жүктілік кезіндегі токсикоз, бірінші дәуірдегі. Ол соған қарай. Мен айтып атқан жағдай жеңілмен орта дәрежеде. Егер де жаңағыдай күніге сұрап жатамыз, 15 рет, 20 рет құстыма, қанша рет, ол ауыр дәреже болады. Оны тек қана стационарға жатқызуымыз керек. Сол жерде өз анализдерін бәрін алып, ол кездері оны стационарда емдейтін протокол басқаша.
Жүктілік кезінде көптеген келіншектердің иіссезу қабілеті белсенді жұмыс жасайды. Соның салдарынан тез арада ұшынып, кез келген жұқпалы ауруды қабылдағыш келеді. Осындай түрлі аурулардың алдын алып, өмірге дені сау ұрпақты әкелгіңіз келсе, түрлі аурулардың алдын алуға кеңес береміз. Тігіншілік әрбір ананың қызына мирас қылып қалдырар ерекше өнер түрі. Ертеде әрбір қыз келіншек он саусағынан өнер тамған шебер болғаны белгілі. Шеше көрген тон пішер деген даналарымыз. Тігінге ебі бар кез келген қыз баласы сәл ғана шырақтық танытып, ықылас пен ден қойса, үйде отырып-ақ көп нәрсені өз қолымен тігіп алары сөзсіз. Бүгінгі бағдарламамызда бүлдіршіндерге арналған белдемше тігудің оңай тәсілімен таныстырамыз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін қалдық маталардан кішкентай қыз балаларға арналған белдемше тігетін боламыз. Ол үшін міне біздегі кішкентай қалдық мата. Ұзындығы бізде 36 сантиметрлік, биіктігі 30 сантиметр болса жеткілікті. Тек тура 30 болғанын қадағалау керек. Туралап кесіп аламыз. Матаны бүгілген жерінен тең қылып бөліп кесіп тастау керек. Так, алдыңғы бойы мен артқы бойы бізде дайын. Ендігі қалдық матадан біз бантик көліктің алдына қоятын, белдемшенің алдына қоятын бантикті дайындаймыз. Ол үшін бізде ені 10 сантиметр болса жеткілікті. Бантиктің ұзындығы 6 сантиметр бүкпеде, ұзындығы 12 сантиметр жалпы болса жеткілікті. Бантигіміз дайын. Енді сол бантикті бекітетін бізге ұзыннан жолақша керек. Бұл бізде әзірге ұзындау күйінде тұра береді. Кейін артығын кесіп алып тастаймыз тігу барысында. Бізге міне үш-ақ бөлшек керек. Бөлшектеріміз дайын. Енді тігінге кірісе берсек болады. Мінекей пішілген дайын детальдарымызбен юбканы тігуді бастаймыз. Юбкамыз алдыңғы бой мен артқы бойдан тұрады, екі бөлшектен. Алдыңғы бой мен артқы бойдың жан тігістерін бір-біріне оң бетін беттестіріп, бірге тігіс жүргізіп жатырмыз. Енді жартылай дайын болған белдемшеміздің жан тігістерін және жоғарғы етек тігістерін барлығын торлап шығу керек. Торланған белдемшеміздің екі жағын қайтарып тігеміз. Бір жағын 1,5-2 сантиметр көлемінде қайтарамыз. Ал екінші жағын 0,5 сантиметр ғана қайтарып тігіп жатырмыз. Ал енді 2 сантиметр қатарылған жерден резинкені түйреуіштен өткізіп жатырмыз. Осымен айналдырып алып келген резинкамызды бір-біріне бекітеміз. Осымен белдемшеміз дайын, енді алдына қоятын бантикпен әрлесек болады. Осымен дайын болған белдемшемізге сәндік ретінде тігіп өзіміз дайындаған бантикті қолмен бекітіп қоямыз.
кішкентай қыздарға арналған белдемшеміз тігіліп аяқталды. Мінекей, құрметті көрермендер, осылайша аз уақыт ішінде әдемі дүние тігіп шықтық. Енді сіз де қызыңызға немесе сіңліңізге өз қолыңызбен сәнді белдемше тігіп бере аласыз деп ойлаймыз. Ендеше іске сәт. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.